Алматылық полиция сіз жоғалған қыздың өлімін ашты. Естеріңізге салсақ, 24 жастағы бойжеткен Саида Ибраимова 4 наурыз күні істісіз жоғалып кеткен еді. Полициядан көмек сұрап келген қыздың жақындары мәлім еткендей, Саида үйден 18 сағат 30 минутта шығып кетіп қайта оралмаған. Криминалды полициясы басқармасының ақпараты бойынша ісі жоғалған бойжеткенді іздестіруге полицияның максималды күштері тартылған болатын. Арнайы тергеу тобы құрылды. Жоғалған қыздың таныстары толығымен тексеріске алынды. Соның барысында бойжеткенің араласып жүрген 24 жастағы алматылық жігіттің тұлғасы анықталған. Жедел шаралар барысында аталмыш жігіт ұсталған болатын. Ол бойжеткенді қасақана өлтірген жайында өз сөзімен жеткізді. Белгілі болғандай, аталмыш қылмысты жасауға ол өзінің досымен алдын ала келісіп алған көрінеді. Алдымен олар қызды буындырып өлтірген екен, кейіннен оның өлі денесін өртеп жіберген. Қылмыс жасауда әшкереленген күдіктілер жәбірленуші қыздың банктік карточкасында сақтаған ақшаны иемденгісі келген. Басты сезікті 1990 жылы туылған, оның сыбайласы 27 жаста. Екеуі де жұмыссыз. Адам өлтіру дерегі бойынша қылмыстық іс қозғалды. Ұсталған күдіктілер қамауда отыр. Алматыда кезекті ірі өрт болды. Бұл жолы Розыбакиев көшесінде тұрғын бөліктің аумағында орналасқан сауда үйдің ғимараты өртке оранды. Төтенше жағдайлар департаментінің өкілдері мәлім еткендей, өрт 4 қабатты ғимаратта бастау алды, оның ішінен 45 адам жедел түрде сыртқа шығарылды. Мәлім болғандай, алғашында сауда үйдің 2-ші қабатындағы құрылыс материалдары бар қоймалар мен кеңсе бөлмелері жана бастаған. Кесапаттың ортақ аумағы 250 шаршы метрді құраған. Қызыл жалынмен күресуге 13 өрт сөндіру қызметі жұмылдырылған. Оқиға орнын жол патрульдік қызметі қоршауға алды. Белгілі болғандай, өрт жайындағы хабар 101 пультіне 11 сағат 8 минутта келіп түскен. Тілсіз жау 50 минут дегенде өшірілді. 12 сағат 7 минутта ол толығымен ауыздықталған. Есіңізге салсақ, осыған ұқсас тағы бір ірі өрт 27 ақпан күні Алматының Алмалы ауданында орын алған еді. Сол кезде Әуезов пен Гоголь көшелерінің қиылысында орналасқан қоймалар өрт құшағында оранған болатын. Оның ортақ аумағы 2000-нан астам шаршы метрді құраған. Алматының шығыс айналма көлік жолында ауыр жол көлік оқиғасы орын алды. Онда батысқа қарай беттеп келе жатқан BMW маркалы автокөлік аударылып қалған. Одан бұрын шетел көлігі жолдың ортасында тұрған темір қоршауды мен жарық бағанасын қағып әкеткен. Абырой болғанда бұл жол көлік апатында ешкім зардап шеккен жоқ. BMW жүргізушісі өзінің көлігінде қысылып қалған. Оны зақымданған көліктің ішінен құтқару қызметінің мамандары алып шығарды. Жүргізушіні жедел жәрдемнің қызметкерлері тексеруге алды. Ал 051 қызметінің мамандары жанармайдың ағылуынан тұтану қаупін ескеріп, көліктің электр сымдарын істен шығарған. Әрі жол көлік оқиғасының себептерін полицейлер анықтайтын болады. Жылдамдықты асыру нұсқасы да жоққа шығарылмайды. Таяуда Қызылорда қаласынан қонаққа келген азаматша мүлікке қатысты жағдайдың қатысушысы болған. Ол Алматының сауда үйлерінің бірін аралап, 1700 ақш доллары бар әмиянды жоғалтқан. Жоғалған затын іздестіруге келіншек 102 пультіне хабарлау арқылы жол патрульдік кезекшілігін жұмылдырған. Атауы белгілі сауда үйдің ішінде әмиянды жоғалту дерегі расталды. Мекеменің қауіпсіздік қызметі мен бейнебақылау камералары арқылы талдау жасалғаннан кейін әмиянды тапқан адамның тұлғасы анықталған. Ол Түркия елінің азаматы, сауда нүктелерінің бірінің сатушысы болып шықты. Айтқандай, кейіннен мәлім болғандай, бұл шетел азаматы еліміздің аумағында көші-қон заңнаманың өрескел бұзушылығымен мекендеп жүрген екен. Қолына түскен олжаны ер адам теріске шығармайды, алайда оның ішіндегі затты алмадым деп отыр. Іші бос болып шыққан әмиян кейінірек дәретханалардың біріндегі қоқыс шелегінде анықталды. Ол тәркіленген болатын. Жақын арадағы анықтау шараларын жүргізу үшін тараптар Бостандық аудандық ішкі істер басқармасына жеткізілді. Мына Дэйл Некси автокөлігінің жүргізушісі жол қозғалысы ережесі мен еліміздің әкімшілік заңнамасының өрескел бұзушылықтарымен жолда қозғалыс жасаған. Таңға жақын ол жол патрульдік экипаж қызметкерлері мен көлікті мемлекеттік тіркеу нөмірлік белгілерсіз басқарғаны үшін тоқтатылған болатын. Құжаттарды тексеру барысында сондай-ақ жүргізушінің тұлғасын анықтау кезінде тәртіп сақшылары көптеген бұзушылықтарды анықтаған. Ер адам сотпен көлікті басқару құқығынан айырылған анықталды. Ол көлікпен қала жолдарында мерзімі былтырғы жылдың 90-сында өтіп кеткен уақытша жүргізуші куәлігімен жүргені мәлім болды. Осыған қарамай, өзі кінәлі екендігін мүлде мойындамай отыр. Басым дауыспен ол өзінің дұрыстығын дәлелдемекші еді. Жан жағындағы адамдарға мұның әдеттегі жағдай екендігіне көз жеткізгісі келген. Оның көлігін арнайы тұраққа қою кезінде ер адам оқиға орнынан ізін суытты. Жол ережесінің бірден екі бұзушылығы үшін жол патрульдік полициясының қызметкерлері әкімшілік хаттамалар толтырды.
Айта кетейік, мемлекеттік нөмірлік белгілер мына көліктің жүк салғышынан табылды. Алматы қаласының ішкі істер департаменті жедел басқару орталығының мәліметі бойынша өткен тәулікте қалада 188 қылмыс пен оқиғалар тіркелді. Оның 96-сы ізі суылмай ашылды. Атап айтқанда 3 зорлау, 8 тоннау, 104 өзгенің мүлкін ұрлау, 36 бұзақылық. Қала бойынша 13 жол көлік оқиғасы тіркелді, 15 адам жарақаттанды.